Ассаламу алейкум. Низами, Бируни, Физули. Ахмет Югники секілді шығыс шайырларының ғазалдары әрдайым менің жүрегімнен орын алады. Өйткені... Ойнау айта, мен ғой Нұрмахан. Сен қалдыңыздар ма? Екі жылдың күнделігі ғой. Сондықтан, экран алдынан алысқа кетуге асықпаңыздар. Әр қарай көріңіздер. Алдымен гримдеу бөлмесіне бас сұғайық. Бәріміз боянып, әрленіп, дайын болған секілдіміз. Енді сахна жаққа бет алғанымыз дұрыс болар. Айтпақша, сахнаға беттемей тұрып, жүргізушілеріміз қайдан киінеді? Достар, қазір біз Алтын Тараз сауда орталығындағы Доминико Вакуато номер 24-ші бөлікте тұрмыз. Бұл жерде біздің жүргізушілер үнемі киінеді. Бірінші бағдарламадан баса, біріздің жүргізушілер осы салонның киімдерін киіп шығуда. Бүгін мен де өзіме бір киім таңдап қалармын. Әзірге сіздер Нұрлан Абдуллин қандай киім таңдайды екен, соны көре тұрыңыздар. Салонымыз екі жұлдыздың бірінші түсілімінен бастап, жүргізушілерге киім ұсынып келе жатыр. Олар міне мына киімдер. Құрметті көрермен, біз сіздерді салонымызда көруге асықпыз. Бұл жерде өздеріңізге ұнайтын киімді табаласыз. Енді сахнаға шықсақ болады. Барлығы жан тәнімен дайындалып жатқанда, айқын төліп берген ойын ойнаумен уақыт өткізді. Әйтеуір ұйықтап қалмаса болғаны. Ал Дастан қайда? Дастан бүгін вообще ұятсыз кешігіп келді. Мен сағат біздің негізі 12-ке шақырған, мен сағат енді ұялы сағат 3-те келдім. Дастан вообще 5-те келді. Ой, Дастан. Жерба. Мен кешіккен жоқ, еш кешіккен жоқ. Міндетті түрде біз бүгін енді өзіміз шығамыз деген ойдамыз. Құдай қаласа. Міне біздің ақпараттық қабырғамыз дәл осы жерде. Бұл жерде жалпы қазақ баспасөзіндегі, Қазақстандағы барша баспасөздің жариялаған мақалалары. Осы жерден табалсаңызды көре аласыздар. Біздің жұлдыздарымыз осы жерге кеп, жалпы баспасөз өздері жайлы не айтып жатыр екен? Біздің жоба жайлы не айтып жатыр екен? Соны осы жерден көре алады. Міне Адахни журналы, біздің басты ресми ақпараттық серіктесіміз және қарай жүріңіздер. Комсомольская правда, Қазақстан. Осы газетте біздің ақпараттық серіктесіміз. Және үнемі біздің жұлдыздардан алатын Классис фитнес орталығының да баннері осы жерде. Құрметті баспасөз өкілдері, егер де біздер жайлы бір мақала жазып жатқан болсаңыздар, осы жерде өз мақалаңызды көріп қалуыңыз мүмкін. Қазір мен екі ағамыздың жанында отырмын.
бұл кісілер арнайы Тараз қаласынан келіп отыр екен. Біздің екі жұлдыз жобасының тұрақты көрермендері. Қош келіпсіз дейміз сізге. Өзіңіздің пікіріңізді айтып кетсеңіз. Қош жұлдызды біз екі жұлдызды осы жібермей көріп отырамыз. Қызығып көреміз. Оған тағы бұл келіп отқан себебіміз, жаңа Гауһар дейтін қарындасымыз бар, сол өнерін көрсетеді. Соны қоштайық деп келдік бір жолда. Осы түсірілімдерің жақсы, соған қызығамыз. Рахмет айтамыз сіздерге, осылай жұмыстарың алға баса берсін. Сонымен қатар Сыражиддин деген ағамыз да келіп отыр, осы Алматы қаласының тұрғыны. Бұл кісі бүгін бізге мандалин деген аспаппен келіп отырған ән шырқап берсем деп. Ал аға. Сұлу қыз деген әні бар. Соны орындап берейін. Таңертең мен бір сұлу қыз суға келеді, суға келеді, суға келеді. Ат жетектеп бір жас жігіт еріп келеді, еріп келеді, еріп келеді. Тоқтаңыз сұлу қыз сұғыз деген, танысқым келеді менің сізбен. Айтыңыз атыңыз кім боладай, танысып көрмеген бұрын қызбен. Оху, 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 оху. Деп, біздің ағаларымыз осы екі жұлдызға келіп, өзінің жастық шақтарын еске түсірді. Бүгін біздің Wake Up тобының бишісі, Сандуғаштың анасының туған күні екен. Соны құттықтайын деп отыр. Құрметті анам, туған күніңізбен құттықтаймын. Деніңіз сау болсын, әрқашанда бақытты болып жүре беріңіз. Әрбір бала өмірінде көп қателіктер жібереді, ренжіп жатады. Кешірім сұраймын сол үшін. Мен сізді жақсы көремін, мен сағынамын. Анам, шынымен де мен сені жақсы көремін. Негізі қоңырау шалып құттықтадың ба, жоқ әлде осы тек қана екі? Әрине құттықтағанмын, звондағанмын. Рахмет деп қуанып жатыр. Енді не болса да әрқашанда жүрегім сізбен анам. Ендігі кезек қауіпті аймақтың кейіпкерлерінде. Болат аға, қатты қобалжыдық. Рахмет, рахмет. Өте көңілге қалай әсер етті? Қатты қиналды ғой мына кімдер жігіттер. Шынында осында бұндай нәтижені күткен бе едіңіздер? Жоқ, күткен жоқпын шын айтқанда. Енді жобаның аты жоба енді. Жақсы. Тота, Лаура, көңіл күй қалай? Ой, страшный. Мұндай мүмкін деп ойламай едім негізі. Екі рет қатарынан болады деген. Осы жолы кішкене бізді аяп бір дауыс беретін шығар деп ойлаймын. Шынымды айтсам, бірақ кішкене адреналин жинадық. Керек екен негізі. Негізі қыздар қатты қорықты, кәдімгідей қолдары дірілдеп. Достар, егер Алау тобын тағы да қауіпті алаңда аймақта қалсын демесеңіздер, немесе жобадан кетіп қалсын демесеңіздер, дауыс беруді ұмытпаңыздар. Жобадан шығу кезегі Ақжол Мейірбеков пен Бағдат Сәмединоваға да жетті. Ақжол ағамыз бен Бағдат апайымыз бүгін жобадан шығып қалғанмен біздің ұйымдастырушылар екі жұлдыздың әнұранын айтып кетсін деп жатыр. Солай ғой? Иә, уақытында осы екі жұлдыз әнін Сейітқали Қайырғалиев ағамыздың әнін мен бірінші орындағам, кейін Мақпал орындады. Сондықтан екі жұлдыздың екі жұлдыз Бағдат пен Ақжол айтпаса, бұл әнді болмайды дегенде, сондықтан ұйымдастырушылар да соны сұрап жатыр, екі жұлдыз әнін бағдарламаның нүктесін қоятын, бірге айтайық деп. Біз бұл проектімен біргеміз қашанда. Иә, әр уақыт. Шақырып жатса концерттерге қуанышпен қарсы аламыз. Әрқашанда жүрегіміздің түкпірінде ылғи да екі жұлдыз жатады. Себебі оны көреміз, оған қошемет көрсетеміз, онымен біргеміз, бірге қуанамыз, бірге мұңаямыз. Көрермендерге рахмет. Дәл қазір менің жанымда бүгінгі концертімізді ашқан Дербиші тобы тұр. Ендеше ағаларымыздан біздің жобаға деген көзқарастарын біліп алсақ. Біз бағдарламаның басында ән айтқанымызбен міне бір сағат болды, кете алмай тұрмыз.
Өйткені өте қызықты, тартысты бәсеке өтіп жатыр. Бізге өте қатты ұнады. Я, менде келсем, мұндай жобалар халық үшін жасалады. Менің байқағаным, жобаның деңгейі маусым сайын өсе түсуде. Және бүгінгі бағдарламада Ринат пен Динара, Айқын мен Дастанның жобы көңілімізден шығып жатыр. Ал жалпы 4 маусымның ішінен Рахман Омаров, Маржан Арапбаева жобына жанкерлік еттік. Және олар жеңіп шықты. Қазір мен Жылан мен билейтін бишілермен бірге тұрмын. Қазір олардан Жылан туралы бір-екі ақпарат біліп алсақ. Жылан, немен қорықты енді? Қоянмен. Қоян. Тауықтың жаңа шөжелерімен тамақтанады. Жалпы бұл жылан адамға шабуыл жасай ма, дәл осы жылан? Енді әрине жасауы мүмкін, әрдайым дайын болу керек. Құрметті көрермендер, мен енді жыланнан қорқам деп айтпай қойым, жай менің де жылым қоян, сондықтан сәл алысырақ барып тұрайын. Бұл кісілер қазір жыланды сіздерге жақсылап көрсетеді. Түрі қорқынышты, сұсты, суық жылан, суық жануар ғой жалпы. Жоқ, қорқып тұрған жоқпын, қорқып тұрған жоқпын жалпы. Енді жылым қоян бәрібір қанда бар деген нәрсе ғой. Шай, хана-хана чай, шай, хана-хана шай. Құрметті көрермендер, күнделігіміз осылай өз аяғына таяп қалды. Ал сіздер жақсылап отырып шай ішіп алыңыздар. Келесі аптада кездескенше. Шай, хана-хана шай.